Достар, короче, осылай киініп алдық қазір. И кеттік. Мынау біздің қонақ үйдің іші. Короче, біз завтракты осы жерде ішеміз ғой. Қарасаңыздар, күшті. Қала деген вообще күшті. Мына жақта мен жақсы көретін фруктыларым, қараңыздар. Адам деген көп. И мына жақта да қарасаңыздар, өте күшті. В общем, достар, мына жақта тәтті, короче, фрукты деген өте көп қой. И бұл жақтан бір плюсы: вообще тамақтан қиналу деген жоқ. Бір аттасаң, кафе шығады, бір аттасаң, донер шығады. Короче, бәрі сондай. Былай түсіру керек сол ғой. В общем, мына жақта қимыл, қозғалыс өте көп қой. Міне, осындай фрукты, мынандай көшедегі нелердің бәрі өте көп. Қарасыңдар, неше түрлі әдемі үйлер, короче, өте көп. Шықтық дедім, Әділғазылар. Мына жақта, короче, трамвай осылай үздіксіз өтеді. Сосын, достар, бір байқағанымыз: түріктердің түрлерінің бәрі бірдей ма, бір нәрсе, сосын ше. Иә, бәрінде еще сақал десең. Бір байқағанымыз, жаңағы сериалдағыдай, жаңағы әдемі қыз бен әдемі бала, ер кісі көрмейсің. Өңшең андай мұрты бар, мына бүйтіп қалған, сондай кісілер екен деді да. Жас балдардың өзі сондай, иә, жас балдардың өзі сондай. Қазір біз достарымызды күтіп тұрмыз. Арғы бетке өтеміз ба? Бірақ мына жақ вообще күшті. Ол келе жатыр ғой. А, мынандай таксилер вообще тоқтамайды. Қарасаңыздар, бәрі. Мынау біздің қонақ үй, мына жердегі біздің қонақ үй.